ерге жаққан қатын елге де жағады. Сала қатының үйінен сабақты ине табылмас. Әйел ашуланса жеңілет, еркелесе жеңет. Еліңді қорғаймын десен, алдымен қызыңды тәрбиеле. Жақсы әйел жаман еркекті түзетеді. Жаман әйел жақсы еркекті жүдетеді. Жақсы әйел ері ұялар іс қылмайды. Судың түбін шым бектер, даудың түбін қыз бектер. Қызыңды тәрбиелегенің ұлтыңды тәрбиелегенің. Жақсы әйел теңі жоқ жолдас, түбі жоқ сырлас. Заман бұзларда әуелі әйел бұзылады. Жақсы әйел жарының жақсылығын асырар, жамандығын жасырар. Әйелдің қолығы 40 есекке жүк. Еркек түс сақтайды, әйел үй сақтайды. Ердің асылы күшінен білінеді, әйелдің асылы ісінен білінеді. Қатыны көп үйдің қонаға шықалады. Күйеуіне өкпелеген қатын қайын ағасына сәлем салмайды. Жібекті күталмаған жүн қылар, қызды күталмаған күн қылар. Абысының барда күндесім жоқ деме. Әйелдің төрт түрі болады. Біріншісі, ниеті қураған әйел, екінші, ынсапсыз әйел, үшінші, үйдің құты болған әйел, төртінші, кесір әйел. Үйінің құты болған әйел, даладан қонақ келсе, үйінде ері болмаса да, оған сусын беріп, бар дәмін алдына қояды. Ынсапсыз, қанағатсыз әйел, таңертең төсегінен тұра сала, беті қолын жумастан үйіндегі тәуір астың бәрін өзі теріп жеп, аузын томпайтады. Бір шелек айранды басына көтеріп, қарынды қампитады. Содан соң қаран қалғыр мен осы күйге қалай душар болдым. Бір күн қарным той бас ішпедім, жүзіме күлкі келмеді. Одан да ерім өліп басқа біреуге десем бағымашылар еді, дейді. Салаға ел, ондай әйел төсегінен тұрған соң беті қолын жуып шатырдың ол шеті мен бұл шетіне қарайды да күбіні апыл-ғыпыл пісіп, содан соң шу етіп ауыл кезіп, түс қайта үйіне оралады. Мұндай әйелдің үйі ұрланып, қазан аяғын ит жалап, сиырын мөңірейді. Ең соңғысы адам тілін алмайтын кесір әйел. Мұндай әйел үйіне қонақ келіп бері, нан әкел, жейік, қонағың да жесін десе, үйде піскен нан жоқ, деп ернін салып еткізеді. Онда барыңда кел десе, не сандырақтап отырсың? Үйіңнің әлде қашан қумазарға айналғанын білмеймісің? Дастарханымды жемесе басқа берерім жоқ, деп бестен қағады. Әйел біткеннің ең жаманы да осы. Қыздарға өсиет, жаныңдағы кісімен жарса сөйлеме. Жалғыз өзің қыдырма. Дарақыланып күлме. Өтірікпен өсекке үйір болма. Ұрлық қарлықтан ада бол. Қызылың ірде жатпа, түске дейін ұйықтама. Кісі алдында киім ауыстырма. Үлкеннің жолын кесіп өтпе. Әйел жерден шыққан жоқ. Ол да еркектің баласы. Ерлер көктен түскен жоқ. Әйел оның анасы. Бәйбіше құдай бұйрығы. Тоқал иттің құйрығы. Төркіні жақын қатынның төсек жиналмас. Алты қатын асқа барса, әр қайсысы мұңын айтар. Алты ұл тапқан әйелді ханым десе болады. Аға деген жігітті інім десе болады. Жақсы әйел жігітке біткен бақ. Жақсы жер жайлы қоныс алтын тақ. Әйелдің күші аз, айласы көп. Жаман еркек той бұзар, жаман әйел үй бұзар. Ері әйелін сыйласа, ердің бақыт тапқаны. Ерін елі сыйласа, әйел бақыт тапқаны. Алтын басты әйелден
бақыр баста еркек артық. Жаман ерден жағдайы жақсы, жаман қатыннан бойдағы жақсы. Жақсы қатын жүн қарыз алады, жаман қатын су қарыз алады. Жаман қатын байына жалғыз атын сойғызар, жақсы қатын жолдасын жоқтан құрап тойғызар. Әйел жомарттық қылғанда, еркек нәмәрттік қылғаны өлім. Әйелінен сескенген ауылдасына шай іштемейді. Бір қатын сыйлаумен қатын, бір қатын қинаумен қатын, нағыз қатын сол қатын, һәм нәрсені ойлаумен қатын. Бұлт шығып жаңбыр жаумай жерді алдайды. Әйелдің айлакері ерді алдайды. Әуелгі байлық денсаулық, екінші байлық он саулық, үшінші байлық ақшаулық. Қымбатты тыңдарман, осымен бүгінгі топтамамыз аяқталды. Ұнап жатса, лайктарыңызды басып, комментарияға пікір қалдыра кетіңіздер. Және жақындарыңызға жіберіп қоюды ұмытпаңыздар. Міндетті түрде каналға тіркеліп алыңыздар. Аман саулықта жүздескенше.